Рухани жаңғыру жобасының аясында біздің Қазақстанда ет мамандығы осы Астана қаласында, біздің колледжде ғана бар. Осы жобаның іске асыруына осы мамандығымызда білім алып жатқан тәлімгерлердің, оқытушылардың ендігі үлкен мақсаты осы мамандықты жандандырумен бірге, әрі екіншіден, мына ұмыт болған тағамдарымызды осы мамандық арқылы жастарды сол мамандыққа тарту арқылы жұмысымызды ары қарай жүргізуге үлкен мүмкіндік туып отыр деп ойлаймын. Нұр Сұлтан қаласында өте керемет іс шара деп ойлаймын. Бұл біздің Рухани жаңғыру жобалық кеңсесінің аясында жүргізіліп жатқан жұмыстардың ішінде өзінің бір белгілі орнын алатын, сонымен қатар басқа іс шараларға ұқсамайтын, жаңаша жаңалық енгізетін жобалардың бірі.